2008 жылы дүниежүзіндерлік түрген қаржы дағдарысынан соң әлемде шамадан тыс ақша басылды. Оның бір бөлігі бүгінде валюта айырбастау, алыпсатарлық операциялар мен қор биржаларының айналымында. Сондықтан ертелі кеш қомақты қаржы инвестициялық климаты жағымды нарыққа салынды. Осы ретте сыртқы капиталды отандық экономикасына тарату бойынша қазақ елінің әлеуеті анағұрлым жоғары деп есептеймін дейді түркиялық сарапшы Рамазан Солақ. Оның пікірінше шетел инвесторларын Қазақстандағы саяси тұрақтылық пен қолға алынған экономикалық реформалар ерекше қызықтырады. Қазақстанды бұл жақтан дәлелдендіргенімізде өзіңізге Қазақстанда қазба байлықтың мол қоры бар. Мұнай, хром және мырыш сияқты шикізат түрлері де өндіріледі. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында инвесторлардың дені көбіне осы салаға қаржы салса, қазір шетел капиталының қатысуымен өндірістік бағыттарда ірі жобалар қолға алынып жатыр. Атап айтқанда, Қазақстанның ауыл шаруашылық саласының мүмкіндіктері мол. Ендігі кезекте егін шаруашылығы мен азық-түлік өнімдерін өндіру мықтап жолға қойылса, іргедегі алып Қытай мен Еуразиядағы одақтас мемлекеттердің нарығынан ойып тұрып орын алуға болады. Мұндай мүмкіндіктерді түрік инвесторлары да тиімді пайдалануды көздейді. Сондықтан бұлар түрік іскер топтары соңғы жылдары Қазақстанда жылы жайлар салып, азық-түлік пен жеміс-жидек өсіруге ерекше қызығушылық танытуда. Мен қазір бір ғана саланы сөз еттім. Қазақ елінде химия, энергетика, дәрі-дәрмек өндірісі де шетелдік инвесторлар үшін тартымды сала бола алады.